Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін мен өзімнің осы сары күнделігімді көрсететін боламын. Ендеше бастайық. Бірінші ретінде менде осындай hello деген осындай сурет, және мына жерде бастаған күнім және аяқтаған күнім жазылған. Келесі бетте осындай жазулар. Мына жерде болса менің екінші күнделігім деп жазылып тұр. Мына жерде мен туралы қысқаша факттер, сосын мына жерде фантиктер және де жазулар. Мына жақта көп фантик бар, тағы да фантик мына жерде. Мына жерде тағы да бір қағаз бар краканттың ішінде. Сосын мына жерде осындай сурет понидың. Мына жерде привет ноябрь деп мультрекер жасаған болатынмын. Так, мына бетте күздік атмосферадағы осындай жазулар, гербарийлер. Мына жерде фантик, жазулар, фантик. Мына жерде мои сладости, наклейкалар жабыстырып суреттер сызған едім. Мына жерде кракант, фиолетовый цветтер жасалған болатынмын. Так, мына жерде смайликтер әртүрлі өзім ойдан құрастырған. Мына жерде осындай сурет сыздым ноябрьге. Мына бетті осындай қызыл етіп жасадым. Осындай фантик, сосын жазулар бар. Кстати, мына жерде бізде қыстық каникулда келіп қалған болатын. Соған привет каникул деп, ура деп жасаған болатын. Мына жерге тоже сурет сыздым. Мына жерде киндер, I love киндер. Мына жерде жаңағыдай оранжевый түсте, бірақ мына жерде мен сыныптастарым, в общем. Мына жерде фантик, сосын осындай жүрек бар. Сосын мына жақта фантиктер, оның ішінде жазулар бар, мектепке қатысты жазулар. Мына жерде осындай кошкалардың суретін сызған болатынмын. Келесі бетінде осындай болып сәнделінген бет, сосын мына жерде қыздың суреті. Мына жерде мен жапырақтар арқылы осындай қыздың суретін сызған болатынмын. Сол көз аруы сияқты қылып. Мына жерде осындай этикетка, жазулар. Мына жерде жвачкалар әртүрлі. Келіншекке мына жерде жазылған, мен домбыра тартатын болғандықтан күйді де жазып қойған болатынмын. Бұл айтпақшы 2020 жылдар. Және мына жерде менің хоббилерім әртүрлі. Еместерім сүйікті, әр есікте осындай менің сүйікті, мен сүйікті кино мысалға ішінде бар. Мына жерде осындай сурет. Келесі бетінде мына жерде естелік деген жазу, сосын осындай фантиктер, тағы да фантик. Мына жердің ішінде кармашка бар, ал кармашканың ішінде менде осындай ашық хат, мен мамама кішкентай кезінде жасаған болатынмын. Ал мына жерде болса осындай кішкентай суреттермен жасыл түсті қаламмен сызып жасаған болатынмын. Сосын мына жерде осындай мен игіз болғандықтан 91 деп осындай аттарын жазып солайынан жасаған болатынмын. Так, мына жерде Париж, мына жерде Эйфелевая башня. Мына жерде фантик, тоже фантик. Так, оның ішінде бізде крутые мемы деген осындай мемдер бар, күлкілі осындай әртүрлі. Так, мына жерде жазулар. Мына жерде индийский суреттер, индийский актер, актрисалардың. Мына жерде киткат, ал оның ішінде осындай каткит деген фантик. Мына жерде кофе, жазулар. Мына жерде осылайынан жасадым. Мына жерде гербарийлер, мына жерге болса осындай сурет сыздым. Так, мына бетінде осындай бізде қыста алғашқы қар жауған. Сосын чокопай жасаған болатынбыз үйдің жағдайында. Мына жерде әртүрлі сладкийлер. Так, мына жақта осындай индейцалар әртүрлі. Мына жерде месяц рождения, мына жерде день рождениялар. Так, келесі бетінде розовая тема. Мына жерде на заметку деп жазып қойғанмын. Оның ішінде осындай цитата. Сосын мына жақта hello December деп осындай сурет сыздым. Сосын мына жақта осындай цель, осындайлар ішінде. Так, мына жақта кармашка. Осындай сурет бар ішінде. Мына жерде әртүрлі жаңа жылдық суреттер сызған болатынмын. Мына жерлерде зеленый тема, ішінде тоже кармашка бар, оның ішінде тақпақ бар, мектепке қатысты барлығы да. Мына жерде новогодние фильмы и мультики жазылған менде әртүрлі.
жерде за что я люблю зиму. Вот сол жазылған осы жерде. Ал мына жерде зимний плейлистерім жазылған. Ал мына жерде осындай қыздың суретін сыздым. Сосын осындай десембер деп календарь сыздым. Тағы да суреттер сыздым оның жанына. Мына жақта тоже жаңа жылдық атмосферадағы жазылған суреттер салынған. Мына жақта тоже жаңа жылдық, мына жақта да тоже жаңа жылдық. Мына жерде я и моя семья деген осындай жүрек. Сосын мына жағында осындай әртүрлі нелер бар. Мен жүрегімде орын алып жатқан деген сияқты мағынада. А мына жерде болса жазулар, үстінде жерде пончик бар. Мына жақта фантик, миньоны, наклейкалар. Мына жақта тоже сондай фантиктер. Кстати, на кезде бізде зеркальная дата болған еді. 21 ғасырдың 21 жылдың 21 күні болып. Сосын осындай бізде тәттілердің фантиктері әртүрлі. Мына жерде рыбка, кстати, мен бұны жақсы көремін өте қатты. Мына жерде мамбаның фантиктері. Оның ішінде тағы осындай фантик бар, арт деген. Мына жақта февральға осындай сурет сыздым. Сосын авокадолар. Мына жақта тоже февраль, ал мынандайды ашсақ, ішінен привет деген сөз шығады. Мына жерде мен шатасып ноябрьді сызып жіберген болатынмын. И он прощай деп жаза салдым. Так, мына жақта менде осындай жасадым, типа эстетика қылып, март деп. А мына жерде осындай марттың календарі, ішінде менде цельдарым бар. Олардың почти барлығы да орындалды. Почти емес, в общем, барлығы да орындалды менде. Так, мына ішінде менде секретик бар, осындай киндер шоколадтың ішінде жазулар және мынандай суреттер бар менде. Мына жерде осындай кішкентай ғана суреттер. А мына жерде болса тоже суреттер, но диснейский. Мына жерде бізде карантин кездері осындай жазулар жазып, в общем, сөйткеніміз де онлайн оқып жүрген кезіміз. Мына жерде hello, весна деп. Мына жерде за что я люблю весну. Мына жерде бізде қадір түні болған еді осы кезде. Мына жерде привет май, прощай школа деп істедім мен өзім. Мына жерде балықтар, фиш деп жазып қойғам. Мына жерде осындай, в общем, керек заттарым. Мына жерде чек, мен туған күнім болған бұл жылы. Маған, кстати, подаркалар берген подругаларым. Мына жерде болса осындай мен және менің отбасым. Рецепт мына жерде дамский пальчикидің. Мына жерде hello October, октябрь келіп қалған уже бізде. Ал мына жерде бізде осындай жазулар. Мен 7-ші сыныпқа өткен кезім. Осындай, в общем, сабақтар қызық еді, қызық болған. Физика, химия тағы да сондай пәндер қосылған. Қатты қызығып оқыдым өзім. Сосын осы жерде осындай жазулар, мындай сәндеп қойғам. Сосын осындай ноябрьге календарь жасадым. А мына бетінде осындай суреттер. Мына жерде секретик бар, сол үшін осылайна жауып қойғанмын. Мына жерде осылайна сәндедім. Ал мына жерде осындай кармашка бар. Так, кармашканың ішінде осындай заттар. Маған менің алдыңғы туған күнінде сыйлаған осындай заттар. Сосын осындай қылып сәндей салдым. Жаққа мен күнделігіме айтпақшы 1 жыл болған еді. Соны жазғанмын. Жақта енді осылайна сәндедім. Ал мына жақта болса менде осындай плейлист. Мына жақта mood tracker, сосын December. Осындай декабрьге осындай календарь, мына жақта суреттер. Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толған, соған. Сосын жерде тоже за что я люблю зиму. Емес Новый год жазылған бұл жерде айтпақшыдай. Мына жерде менің близкилерімнен алған подаркаларым жазылған ішінде. Мына жерде осындай нелерім, мына жерде алып келетін заттар бар ішінде. Мына жерде болса біз Merry Christmas деп жазып қойғанмын. А мына жерде бізде Hello 2022 деп уже 2022 келіп қалды. Мен арасында жеке күнделік толтырмай кеткенмін бұл күнделікті, сол үшін уже бізде 2022 келіп қалды. Мына жерде луковое кольцо, оның ішінде осындай мороженое, а оның ішінде альбене, а оның ішінде осындай мармелад мынандай, сосын мынандай сағыздардың фантиктері. Так, менде мына жерде осындай қылып сәндедім. Мына жерде менің алғым келетін заттарым почти барлығы да орындалған. Мына жерде, кстати, менде орбиттен коллекция болу керек, бірақ менде жабыстыруды ұмытып кеткенмін осыларды.
мына жерде жазға деген пландарым осы заттарды аламын деген болатынмын, алдым. Так, сосын осындай қылып сәндедім. Тағы мына жақта Джулиге осындай, июльге осындай календарь жасадым. Мына жерде менің туған күнім тағы да келген болатын, екінші рет уже менің туған күнім. Мына жақта осындай смайликтермен жасадым. Ал мына жерде осындай анимемен осындай қылып сәндедім. Мына жерде план. Ал мына жерде осындай радуга бар, бұлт осындай. Мына жерде осындай конфетка, мына жерде мир сладость деп жасадым, орысша жазып. Так, мына жерде осындай Монстр Хайдағы қыз, сосын мына жерде фантиктер, жазулар, мындай наклейкалар. Мына жерде, кстати, стих бар осындай, Жамбыл Жабаевтың. Мына жерде бізде рисункілер. Так, мына жерде әртүрлі чектер, көп чек бар, в общем. Барлық чектерді осы жерге жинай берген болатынмын. Осындай тоже мектепке қатысты нәрселер, бірақ бұл жерде что-то главное деп жазып қойғанмын, сол үшін наклейкалар жапсырдым. Мына жерде Моананың суреті. Мына жерде Август hello дедімсін, hello дегенге жалғастырып кетейін деп сызып жібердім. Сосын осы жерде осындай шет елдегі столицалары, осындай әртүрлі. Мына жерде менің констоварлар алғым келіп жүрген. Мына жерде мои рисунки деп типа Хэллоуиндік сияқты сызып қойғанмын. Жақта осындай суреттер бар. В общем, солай мына жақта болса августке осылайынан сыздым, шамшырақ. Мына жерде болса осындай Спанч Бобтың суретін сызғанмын мен. Сосын мына жақта осылайынан эстетикалық қылып сәндедім, өзіме ұнайды осылайынан сәндеген негізінен. Сол кездері қатты қызығып жүрген болатынмын осы кездері. Мына жерде The Ballet деп несін сызып қойдым, балеринаның. А мына жерде тоже жасыл түсте, бірақ бұл жасыл түстің эстетикасы сияқты қылып. А мына жерде сурет, мына жерде қыз, бала және қыз, мына жерде Микки Маустер, Дисней деп жазып тастадым. А мына жерде тоже мектепке арналған киімдер алғым келіп жүрген. Мына жерде осындай көз сыздым, өте әдемі болғандықтан өзім қызығып кеттім. Наклейкалар. Так, мына жерде осындай қыз Шамердің суреті, мына жерде осындай эстетикалық қылып сәндедім енді. Мына жерде тоже осындай анименің суретімен сәндедім. Мына жерде менде секретик бар. Так, солай мына жақта тоже наклейкалар. Анименің мына жерде тоже алғым келетін заттар. Мына жерде наклейкалар, суреттер. А мына жерде қалай істегенімді менің өзімнің каналымнан көрулеріңізге болады. Ол менің каналымда бар. Сосын мына жерде осындай пончиктер бар. Мына жерде кек салынады. Мына жерде торттар бар. Мына жерде тоже торттар бар кармашканың ішінде. Сіздермен отырып бірге сәндедім осы бетті. Көргендер болса, мына жерде тоже торттар бар, наклейкалар. Ал мынау болса, мына жерде тұру керек. Так, келесі бетте менде осындай 90-шы жылдардағы модадағы киімдер, және де олар андай фруктыларға, жемістерге, жидектерге ұқсайды. Например, мынау картофельге ұқсайды. Ал мынау морковка, мынау ягодаға осындай. Атын ұмытып қалдым. Ал мынау виноградқа, мынау малинаға ұқсап еніп алған. Аниме, мына жерде осындай сурет сызған болатынмын. Сосын пока менің екінші дневникім сен жақсы көрем деп осылай жасағанмын. В общем, менің күнделігім уже бітті. Бұл жолы тез-тез барлығын бірден көрсете салдым. Ішінде өзі азғантай ғана заттар бар екен. Сол, в общем, достар, сіздерге қызық болған болса, тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Айтпақшы, мен осы жақын ортада баттускул түсіруім мүмкін. Сол себепті ол видеомды күтіңіздер. Егер сіздерге ұнаса, маған лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ол мен үшін маңызды, сіздер үшін ол өте оңай. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған Ақбота. Сау болыңыздар.